Жыл соңына дейін қосымша 140 мың адам көгілдір отының игілігін көреді. Бүгін халық алдында есеп берген энергетика министрі Нұрлан Ноғаев осылай деді. Қазіргі таңда елімізде 9 миллион 840 мың адам көгілдір отынды қолданып отыр. Министрдің ойынша жер жаһанда экономикалық белсенділік артып келеді. Сол себепті Қазақстан мұнай өндіруді жылына 90 миллион тоннаға артыруға әзір. Еліміз былтыр 85 миллион тонна мұнай өндірген, оның 70 миллионға жуығы экспортталды. Министр Қазақстан Беларусь еліне мұнай тасымалдау мәселесі қаралып жатқанын айтты. Келісім шарт күз айларында бекітілуі мүмкін деді. Жанар-жағармайдың бағасының өсуі мұнай өңдеу зауыттарының қалыпты жұмыс істемеуінің салдары. Жанар-жағармай шығаратын үш зауыттың үшеуі де тұрақты жұмыс жасап тұр. Жоғарыда аталған себептер бойынша Атырау мұнай өңдеу зауытында электр қуатының уақытылы берілмеуінің салдарынан осындай үзілістер болған. Жақында Шымкент мұнай өңдеу зауытының жөндеуге тұруы да өз кезегін тигізді. Әдетте күзгі жиын терім уақытында мұнай өңдеу зауыттары жөндеуге жабылып, жанармай бағасының қымбаттауына түрткі болатын. Министр осы сұраққа жауап ретінде шілде тамыз айларында Павлодар мұнай өңдеу зауытындағы жоспарлы жөндеу жұмыстары кейінге шегерілетінін ескертті. Соңғы бір жылда елдегі бензин бағасы 10-12% қымбаттады.